Әлемде соңғы 4 аптада вирус жұқтырғандар саны індеттің алғашқы 6 айындағы көрсеткіштен көп. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай дерек келтірді. Бүгінгі таңда жаһанда вирус жұқтырғандар қатары 58 миллионға тақады. Бұл көрсеткіш күн санап артып барады. Осыған байланысты әлем елдері шектеу шараларын күшейте бастады. Мәселен, Португалияда енгізілген төтенше жағдай режимі тағы 15 күнге ұзартылды. Жағдай жақсармаса шектеу шаралары созылуы мүмкін. Елдегі төтенше жағдай режимін 8-ші желтоқсанға дейін ұзарту туралы шешім қабылдадық. Біздің есебімізше, ауруханаға жатқызылған науқастардың саны осы айдың соңына дейін ең жоғары деңгейге жетуі мүмкін. Бұл өте алаңдатарлық жайт. Ақшытың Калифорния штатында да осыған ұқсас жағдай. Мұндағы билік вирустың таралуын тежеу үшін штатта коменданттық сағат жариялады. Швецияда да жағдай мәз емес. Елде вирус шықтыру деректері көбейіп барады. Өткен тәуліктің өзінде қауіпті инфекция 7 мыңнан астам адамнан табылған. Індет елдің бүкіл өңірін шарпыған.